Қалайсыңдар? Бүгін, оказывается, 78-ші күн, кеше 71-ші күн болды. Бір қателесіп кеттім, ничего нормально. Енді қараңдар. Біздің көп нәрсені шатастырамыз. Соның бірінде қараңдар. Бұл маған өтті. Потому что шынымен солай қараңдар. Біз нәтижені шаршаумен, ал жұмысты қиналумен шатастырамыз да. Ол не нәрсе? Потому что ол шонбай нәрестерім, бірақ все равно сен просто естіліп кайф күшті әдемі сөз деп қалып қою мүмкін. Ал бүйтіп тұрса, бүйтіп ойланып қарасаң, 2 күнде ойлаған шығармын, сен пойти ондай нәрсе ғой. Енді қара. Шаршағанды нәтижемен, қиналғанды жұмыспен шатастырамыз. Енді қараңдар. Ол не? Біз когда шаршап қаламыз ғой, біз оны нәтиже деп ойлаймыз. Допустим, сен 8-ден 6-ға дейін жұмыс істедің, шаршап қалдың ғой да. Соны нәтиже деп ойлаймыз. А по сути саған дым нәтиже берген жоқ ол нәрсе. Сенің жұмысың. Айтады ғой, 2 сағат жұмыс істеме, баспен жұмыс істе деген сияқты әңгіме шамалы келіп тұр да. Біз шаршап қалсақ, нәтиже деп ойлаймыз. Нәтиже по факту ақша болады. Или біреудің рахметі болады, сондай нәрсе болады. Вот ол нәрсе нәтиже. Шаршап қалу ол нәтиже емес. Ты можешь не достичь, но шаршап қалдың. Ол бізде нәтиже емес. Ол просто шаршап қалдың сен. Біз шаршауды нәтиже деп ойлаймыз. Сол үшін екіншісі қиналғанды жұмыспен. Біз всегда ойлаймыз, жұмыс істедім дегенде қиналып жатырған жұмыс деп ойлаймыз. Қабақ түйіп бірдеңе істеп жатқан оны жұмыс деп ойлаймыз. Қиналғанды біз жұмыс деп ойлаймыз. Біз соны теңестіріп қойдық, қиналу жұмыс. Если сен күліп дым шаршамасаң, ойлайсың, мен жұмыс істеген жоқпын, я бездельник деп ойлайсың. По идее сен жұмыс жасадың. Сен тура нәтижеге апаратын жұмыс жасадың. Бірақ сен шаршамадың. Неге сондай болу керек? Біз жұмысты шаршау деп ойлаймыз. Жұмысты біз қиналу деп ойлаймыз. Қиналдық қалай жұмыс істеп жатыр. Бірақ қайтеді деп ойлаймыз. Шаршап қалсақ. Жоқ, жап аузыңды. Мен мешет етіп отыр маған. Енді қараңдар. Бұл жердегі нюанс. Просто сол нәрсені алып тастау керек. Бізде потому что біз Енат деген серіктесім әрі де досым екеумізде мынандай бір не бар ситуация. Біз шаршамасақ или қиналмасақ, біз жұмыс істемедік деп ойлаймыз да, өзімізді теріс етеміз. Неге біз соңғы кезде жұмыс істемеге мәссаған, біз деген жұмыс істеу керекпіз деп. Біздің басымызда әлі сол нәрсе тұр. Андай қиналып атқан жоқпыз ғой. Жұмыс етқан жоқпыз деген сияқты бір не бар басымызда. И соны, когда сендерге айтып жатырмын ғой, мен өзім түсініп жатырмын, мына жақта Ернат та тыңдап отыр, оған да ол сөзін етіп жатыр. Енді қара, бұл жерде көзіміз жетті. Бүгін ғана мына 1 сағат па пешком жүрдік, сол кезде әңгіме айттық. И сол кезде өзіміздің басымызға жетті, что көп жұмыс ол көп ақша деген емес. Просто дұрыс жұмыс жасау и басқару, управлять ету болды. Осы нәрселер саған тек қана көп ақша келеді. И сол үшін біз сол нәрсені үйреніп жатыр. Көріп жатсыңдар ғой, өздерің автоворонка деген нәрсе деп айтып жатырмын. Сендер енді қыздар бар арамызда қарап отқанда, и шамалы не болып қалуы мүмкін андай. Не айтып кеттім, маған психология айтшы, маған мотивация айтшы деп та. Но в любом случае тек қана сөзден дым болмайды да. Сендер в любом случае айтылған сөз желі практикада қолданылып, андай не болу керек. Ол нәтижеге жеткізу керек. Сен бір жемісін көру керексің да. Сол үшін сендерге де артық етпейді да ол нәрсе. В общем, бүгінгі күннің ойы просто қиналып жатырмын, қиналып жатқан жоқпын, жұмыс істеп жатқан жоқпын деп ойламаңдар. Работа по кайфу да болуы мүмкін. Соны ойлаңдар, 72-ші күн. Давайте.